Антон Дукровец пен Жұлдыз Рахмет еліміздің ең көрікті жерлерін шарлауда. Өткен бағдарламада біз күні Отырар қаласында болып, оның қабырғалары қандай құпия сақтап тұрғанын білуге тырыстық. Бүгін Жұлдызбен оның командасы Арыстан баб кесенесіне аттанады. Ол шынында да 5 ғасыр өмір сүрді ме? Оған Мұхаммед пайғамбар қандай аманат тапсырды? Ол жер бүгінде неге киелі саналады? Бұл сұрақтардың бәріне бүгінгі шығарылымымызда жауап іздейтін боламыз. Ал екінші түсірілім тобымыз Антонмен бірге Тарбағатай тауларына жол тартты. Оның қандай ерекшелігі бар екенін білесіз бе? Білмесеңіз, ыңғайлырақ жайғасып теледидар дыбысын қосыңыздар. Біз бастаймыз. Біздің бірінші түсірілім тобымыз елдің оңтүстік өңірінде шоғырланған киелі жерлерді зерттеулерін жалғастыруда. Бұл жерде мұндай 100-ге жуық нысан бар. Қазақстанның киелі жерлер картасының өзіне 100-і енген. Елбасының болашаққа бағдар, рухани жаңғыру атты бағдарламасының аясында ғасырлар бойы халқымыз тарихқа тағзым еткен киелі жерлер жандандырылып қорғалуда. Сондықтан президент мәдениет және рухани мұра тұрғысынан киелі жерлердің бірыңғай тізімін құрудың маңыздылығын атап өткен болатын. Бірнеше жыл қатарынан мұнда адамдар келіп, ата-бабаларының рухына тағзым етеді. Олардан көмек сұрайды. Тәжірибелі саяхатшылар мұнда жыл сайын келетін қарапайым туристтер мен дін жолындағы адамдардың саны артып келеді дейді. Олар бұл жерлерге ақ ниетпен, шын көңілдерімен аяқ басады. Сондықтан олардың бар арман тілектері орындалады. Большое количество святых мест, большое количество родников. Именно не просто родников. Киелі жерлер, бұлақтар, кесенелер, тарихи орындар өте көп. Адамдар емделу үшін баратын арнайы мекендер де жетерлік. Различных исторических мест, поразительное количество мест, которых... Ол жерлерге адамдар перзентті болу үшін, сырқаттарынан айығу үшін келеді. Мен өз көзіммен көргенше, бұл жақта осынша көп адам бар екенін білмедім. Родных. Я сначала не знал, что настолько много людей ездит в эти места, пока сам это не увидел. Түркістан ол киелі жерде орналасқан. Өйткені кезінде мұнда Орта Азиядағы сопылықтың негізін салушы Қожа Ахмет Ясауи өмір сүрді. Жыл сайын мыңдаған адам оның рухына тағзым етіп, батасын алуға келеді. Алайда Ясауи кесенесіне бармас бұрын, оның рухани ұстазы Арыстан баб кесенесіне ат басын бұру керек деп саналады. Біз өзіміздің сапарымызды осы жерден бастаймыз. Поехали в Чимкент, и нас просто вот мы не могли не поехать в Туркестан, не могли. Біз Шымкентке барғандықтан Түркістанға соқпай кетуге болмайды деп шештік. Елдің оңтүстігінде бәрі бір-біріне жақын, жолдар да жақсы. Достижимо, не очень далеко, хорошие дороги и. Ең бастысы, әрбір жердің өзінің тарихы мен аңызы бар. Мысалы, мына Арыстан баб мазарына қарайық, қарапайым кесене сияқты. Начиная вот с Арыстан баб. Алайда жанында тұзды су құдығы мен бұлақ бар, керемет емес пе? Егер мүмкіндік болса, міндетті түрде соғу керек. Осы судың дәмін татыңыздар. На вкус она потрясающая. У кого будет возможность, обязательно съездите, попробуйте эту воду. Арыстан баб аңыз адам болған. Ол 500 жыл өмір сүріпті дейді. Мұхаммед пайғамбардың жанынан табылған. Қазіргі күнде де ежелгі заманның аңыз құпиялы тұлғасы ретінде белгілі. Арыстан баб кесенесі Қожа Ахмет Ясауидің рухани ұстазының мазарында салынған. Ол Шымкент қаласынан 150 шақырым жерде орналасқан. Отырар қалашығынан алыс емес. 1982 жылдан бері кесене мемлекет қорғауына алынды. Егер Шымкенттен көлікпен шығатын болсаңыз, солтүстік батыс бағытпен Е38 автожолымен жүру керек. Төрткөл ауылынан өткеннен кейін оңтүстік батыстағы Р58 жолына бұрыласыз. Бұдан соң Шілік, Тимур, Шәуілдір, Баялдыр елді мекендері арқылы Арыстан баб кесенесіне 1 сағатта жетуге болады. Ал егер жеке көлігіңіз болмаса, Шымкенттен күнде қатынайтын такси немесе шағын автобустермен де жете аласыз.
Аңыздардың бірінде Арыстан баб Мұхаммед пайғамбардың серігі болған делінеді. Күндердің бір күнінде пайғамбар өз шәкірттерімен құрма жеп отырады. Бірақ жемістің біреуі табақтан түсіп кете беріпті. Бірер уақыттан соң құрманың 400 жылдан соң дүниеге келетін Ахмет есімді балаға арналғанын айтқан бір дауыс естіледі. Отырғандардың арасынан тек Арыстан бабтың ғана құрманы келешек ізбасарына беруге батылы жетеді. Бұл үшін пайғамбар шәкіртіне ұзақ өмір беріп марапаттайды. 4 ғасыр өткен соң Арыстан баб 7 жасар Ахмет Ясауиді кездестіреді. Ол оның пайғамбардың ізін жалғастырушысы екенін бірден түсініп, оған аманатты табыстайды. Осылайша Арыстан баб Ахмет Ясауидің ұстазы болады. Диуани Хикмет кітабында ізбасары. Арыстан бабты тыңдаңдар. Ол Аллаға құлшылық ете бастаған шәкірт қандай болу керек деген сауалға көптеген жауап береді. Ол зұлымдық пен зорлықтан алшақ болу керек. Тура жолдан таймауы қажет. Ешбір жағдайда адамды қандай да бір дінді қабылдауға күштемеңдер. Әлі күнге дейін Арыстан баб кім деген сауалға нақты жауап жоқ. Біреу оны дүние кезген әулие дейді. Енді бірі ауқатты дін қауымының басшысы дейді. Баба сөзі араб тілінен аударғанда қақпа дегенді білдіреді. Демек Арыстан баб исламға Орта Азияның қақпасын ашты деуге болады. Бұл үшін Қазақстан мен жақын шетел мұсылмандарына аса қадірлі тұлғаға айналды. Ол расында да аңыз адам болған. 30-дан астам тілді жетік меңгерген батыр, әрі керемет бағбан екен. Арыстан баб Мұхаммед пайғамбарды бау-бақша өсіруге үйретті деп саналады. Халық жорамалдарына сенсек, әулие 12-ші ғасырда ежелгі отырар маңында қайтыс болыпты. Осы жерде кесенесі бой көтерді. Арыстан бабтың дәл осы жерге жерленуіне байланысты да әдемі аңыз бар. Ол өзінің маңындағыларға: «Мен көз жұмғанда күлімді түйеге қойып, соның соңынан жүріңдер. Түйе қай жерге бірінші жатса, менің күлімді сол жерге көміңдер» депті. Олар дәл солай жасапты. Бұл өңірдің аңызға өте бай екенін аңғарған боларсыздар. Біз сіздерге солардың бәрін бүге шігейіне дейін айтуға тырысамыз. Бірақ алдымен екінші жүргізушіміз Антон Дукровецке барып келейік. Зайсан көлінде біраз дем алып алған Антон өз сапарын жалғастыруда. Оның бүгінгі бағыты Тарбағатай таулары. Өскеменнен Тарбағатайға дейінгі ара қашықтық 300 шақырым. Көлікпен шамамен 5 сағаттай жүресіз. Таулар шығыстан батысқа қарай Зайсан және Алакөл үлкен ойыстардың арасында созылып жатыр. Біздің байқауымыз бар екенін сіздердің естеріңізге саламыз. Жүргізушілеріміз жасаған фотокадрды қайталап, Instagram әлеуметтік желісінде @ZKazakhLand хэштегі бойынша бөліссеңіз, құнды сыйлық ұтып алуға болады. Мұндай мүмкіндікті қалт жібермеңіздер. Антон бастаған түсірілім тобымыз өз сапарын Зайсан көлінен бастады. 2 сағатта діттеген жерлеріне жетеді деген ойдамыз. Там именно какое-то спокойствие такое. Хотя условия, допустим, ол жақтағы қатал климатқа қарамастан тыныштық сезімге бөлейді. Үнемі жаңбыр сіркіреп тұрады. Жазда да солай, ал күннің шығуы мүлдем керемет. Жаңбыр бұл мекенде ерекше ете түседі, өйткені маса таламайды. Өңір өте керемет. Край красивый, то есть, но вот я всегда стараюсь. Мен ландшафты ғана түсіріп қоймай, этно түсірілім жасауға да тырысып жатырмын. Жергілікті тұрғындармен танысып, әңгімелесудемін. Олардың күнделікті тұрмыстарын көріп, сіздерге де көрсететін боламын. Традиционный быт, как люди живут, то есть вот это вот подснять мне очень всегда интересно. Жұлдыздың да сіздермен бөлісері бар. Біз киелі жерлерге сапарымызды жалғастырудамыз. Бұл жердің энергетикасы ерекше. Тіпті кесенеден 100 метр жерден сезіледі. Адамдар бұл жерге келгенде аса абай болу керек дейді. Өйткені жын шайтанға тап болуға болады. Біздің кезімізде Арыстан баб кесенесі келушілер саны бойынша Түркістанда екінші орында болатын. Потому что люди перед Түркістаном. Өйткені Түркістанға бет алған кез келген турист немесе діни жолындағы адам ең алдымен Арыстан баб кесенесіне соғады. Арыстан баба потом только поедет дальше Түркістан, там 70 километров. Кейін Түркістанға аттанады. Арыстан бабтың киелілігі Қожа Ахмет Ясауимен бірдей. Арыстан баба это равномерно как Қожа Ахмет Ясауи.
По легенде, по распоряжению Тамерлана над могилой Кожа... Әмір Темір бұйрығы бойынша Қожа Ахмет Ясауи мазарында мешіт құрылысы басталған. Алайда оның қабырғалары құлай берген. Құрылысқа үнемі күшті дауыл кедергі жасапты. Әмір Темірдің түсіне кірген әулие алдымен Арыстанбаб кесенесін. Тек содан кейін ғана Қожа Ахмет Ясауи кесенесін салу керектігін айтқан. Әмір Темір дәл осылай жасады. Сондықтан келушілер алдымен ұстазына, кейін Қожа Ахмет Ясауи кесенесіне ат басын бұрады. И только потом сам мавзолей Қожа Ахмета Ясауи. Алайда бұл құрылыс біздің күнімізге дейін жеткен жоқ. Одан тек екі ағаш бағанасы айван қалды. Олар кесене жанындағы шағын музейде сақталған. 20-шы ғасыр соңында әуле мазарында жаңа кесене тұрғызылды. Алайда оны да жерасты сулары шайып кетті. Мына біз көріп тұрған ғимарат 1971 жылы жергілікті тұрғындар қаражатына бой көтерді. Мұнда қабір мен мешіт бар, оларды күмбезді дәліз жалғап тұр. Бірінші ғимаратта Арыстан Бабтың мазары, жанында шәкірттері мен ізбасарлары Хермет Азыра, Қарға Баба мен Лашын Баба жерленген. Кесене күйдірілген кірпіштен салынып безендірілген басты порталы пештек деп аталады. Ғимараттың қасбеті Орталық Азиядағы дәстүрлі кесенелерге тән емес. Өйткені сәулетшілер 19-шы ғасырдағы орыс және еуропалық сәулет өнерінің элементтерін қолданған. Там ни одного кирпича нету с древних времен. Мұнда ежелгі кірпіштердің біреуі де жоқ. Бұл кеңес кезіндегі толықтай заманауи құрылыс. Ол Отырар қалашығының маңында орналасқан. Тоже более историческое место города Отрара там. Это же Отрарская. Күмбездің дәл астында қарлығаштар ұя салған. Олардың дыбыстары, намаз оқылуы, адамдардың ақырын сөйлескен дауыстары ерекше атмосфера береді. Бір мезетте айналадағының бәрі тоқтап қалғандай, өмір жайлы ойлар келе бастайды. Өзің үшін маңызды нәрселерді түсінгендей боласың. Қандай нәрселердің бос әурешілік екенін ажырата аласың. Бұл жер әрбір адамға осындай ой салып, тыныштық, сабырлық сезіміне бөлейді. Очень много людей именно едут для того, чтобы там переночевать. Көптеген адамдар осында түнеуге келеді. Сырқаттарынан айығу үшін кесенеге ат басын бұрады. Енді бірі перзентті болуды армандайтындар, немесе отбасын құру тілектермен келеді. Мен басында бұл қарапайым аңыз деп ойлайтынмын. Алайда өзім танитын адамдарды кездестірдім. Олардың бірі үйленді, бірі балалы болды, немесе сырқаттарынан айықты. Сондықтан мұның бәрі қарапайым аңыз емес екенін түсіндім. Әрине, ең алдымен бұл адамның сенімі. Бірақ бұл жерлердің киелі екені анық. Барған кезде бұл толсым күш бірден сезіледі. В этом, но думаю, эти места явно что-то излучают. Когда находишься там, это чувствуется. Біздің жұлдызда өмір жайлы терең ойға батты. Біздің саяхатымызды әлеуметтік желілердегі AcrossZKazakhland хэштегі бойынша көре аласыздар. Ең маңызды және қызықты сапарларымызды өткізіп алмаңыздар. Екінші түсірілім тобымыз қайда жүр екен, бірге тамашалайық. Тоңдық, адастық, бір жерді қайта-қайта айналып, әйтеуір Тарбағатай тауларына жеттік. Жота Қытайдан бастап Жоңғар Алатауы мен Тянь-Шань тауларындағы шекара бойымен созылып жатыр. Оның ұзындығы 300, ені 50 шақырым, ең биік нүктесі 3000 метр. Негізі Тарбағатай таулары бейік емес, теңіз деңгейінен орташа бейіктігі бар болғаны 2000 метрге жетеді. Алайда туристер мұнда таулардың бейіктігі үшін емес, олардың неден түзілгенін көру үшін келеді. Бұл аса ерекше құбылыс. Әлемде мұндай тау жүйелері өте аз. Өте көне таулар, қазір біз тұрған гранит тау сілімі, бірнеше қабатты бәлішке ұқсайды, мұның бәрі жел, күн мен судың әсерінен пайда болған, бір шетінен үзіп алып, жегін ақ келеді. Тарбағатай таулары палеозой жынысынан түзілген, негізінен балшық, әктас, қатпарлы және құмтас. Бұл өте нәзік материалдар. Сондықтан табиғат осындай ерекше пішіндерді оп-оңай жасайды деуге болады. Жергілікті пейзаж үнемі өзгеріп тұрады. Сондықтан алдағы уақытта келер ұрпақ мүлдем жаңа табиғи аймақты тамашалауы мүмкін. Восточный Казахстан у меня ассоциируется
Шығыс Қазақстан дегенде менің ойыма бірден күз түседі. Өйткені бұл жердегі күз мүлдем ерекше. Можно увидеть осень во всей красе. Вот какая, какой она истинно должна быть. Это вот в желтых тонах. Бұл мезгілдің барлық түстерін көруге болады. Айнала сап-сары болады. Ағаш, өзен, балық, жан, жануарлар жетерлік. Мұнда бірден көкжиек шыға келеді. Там не надо, там быстро горизонт наступает, как грубо говоря, здесь. Мәселен, орталық және оңтүстік аймақтарда ұшық-қиыры жоқ далада көкжиекті көру үшін ұзақ жүру керек. Жолда бірде бір үй құрылыс кездеспейді. Ал Алтайда бірден ну орман шыға келеді. Ешкімді көрмейсің. Ну, нету ни домов, ни построений, ничего. На Алтай там долго не надо ехать. Там сразу лес и все, и ты никого не видишь. Алайда оңтүстік өңір табиғатының да әсемдігі кем емес. Бұл жерде өзінің көркемдігі бар. Кезек екінші түсірілім тобымызға жетті. Олар қазір киелі жерлердің бірі Арыстан Баб кесенесінде. Кесененің маңында тереңдігі 12 метр болатын құдық бар. Ол соны 14-ші ғасырда табылған. Суы өте тұзды, шипалы саналады. Түрлі дерттерге дәру. Күнде таңертең асқазан ішек жолдарын күшейтіп, иммунитетті арттыруға ішуге кеңес беріледі. Арыстан Бабтың рухына тағзым етіп, батасын алуға келетін туристер жыл мезгілін таңдамайды. Жақында мұнда қонамын деушілер үшін қонақүй кешені бар. Мұндай жерлердің өзіндік энергетикасы бар. Бұл жерге бір рет келгендер бірнеше мәрте оралады. Күш-қуат жинап, ата-бабалармен байланыс орнатады. Люди верят. Верят то, что адамдар бұл жерлердің киелі екендігіне сенеді. Мечети обязательно, это испокон веков. Бұл жерде бағзы заманнан бері мешіттер болған. Оларда негізінен шырақшылар тұратын. Олар түш шорып болашақты болжай білген көріпкел болды деуге болады. И это чаще всего люди, которые, как скажем, оракулы, которые могут по снам разгадывать будущее и так далее. То есть люди бывают здесь, приносят жертву, животное там, остаются ночевать обязательно. Адамдар құрбандық шалып, міндетті түрде осында қонады. Аян беретін түстер көретіндіктерін айтады. Паломников, что приходят во сне образы, в общем, пророческие сны снятся. Бізде осында түнейміз деп шештік, тек жақсы түстер көрейік. Ал екінші түсірілім тобымызға Тарбағатай тауында түнеуге тура келетін шығар. Бір қызығы, бұл жер ежелден бері адамдарды тартқан. Бұған жақын маңдағы елеке сазы үстіртінде табылған бірнеше мәдениет ескерткішімен беделді қорғандар дәлел. Ғалымдар мұнда сақ және ежелгі түркі дәуіріндегі 300 мазар қорым тапқан. Жақында ашық аспан астындағы музей ашылуы да әбден мүмкін. Адамдарды бұл таулар азаматтық соғыс кезінде де қызықтырды. Бұл өңірде Тарбағатайдың Қызыл тау қырандары партизандық жасақ базасы болған, қайтыс болғандарға орнатылған ескерткіштерді көруге болады. Өткен ғасырдың 20-ші жылдары ғалымдар бұл жерде геологиялық зерттеулер жүргізген. Нәтижесінде пайдалы қазбалардың кейбір түрлері анықталды, алайда олар өнеркәсіп үшін жарамсыз. Самое, что меня в них поразило, они действительно такие девственные, нетронутые. Там реально природа, которая нетронута. То есть нету ни мусора. Ең басты таң қалған бір нәрсе бар. Олар қаз қалпында сақталған екен. Ол жердің табиғаты өзінің бастапқы кейпінде тұр. Оқыс жоқ адам болды деп айтатындай еш нәрсе көрмейсің. Әрине, жол, жету жағынан қарағанда өте қиын. Сондықтан да болар, әлі күнге дейін өзінің табиғи тазалығын сақтап отыр. Егер оны осы күйінде сақтап, насихаттайтын болсақ, келушілер өте көп болады деп ойлаймын. Главное, сохранив его в том виде, в каком оно есть, поток туристов туда будет достаточно большой. Бұл жерде туризмнің неліктен дамымағаны түсініксіз. Өйткені бұл үшін барлық жағдай бар. Таза ауа, ерекше табиғат, сирек кездесетін өсімдіктер мен жануарлар. Мұның бәрі қорық аймағын құруға жеткілікті. Бұл тауларда жарқанаттардың ерекше түрі мекендейді. Олар адамдарды түрлі сырқаттардан емдейтін мумия құралын жасайды. Ал мынау жарқанат қиыннан жасалған. Енді ауырмайтын болдым. Так что вот иногда лучше не знать и не болеть. Никогда не болеть.
Бұл тауларда қоянның екі түрі бар. Монгол қояны және ақ қоян. Ауа райына байланысты сұр суырдың саны бірде көбейеді, бірде азаяды. Бұл ұсақ жануарлар аңшылардың тұзағына түседі. Түлкі, қасқыр, күзен, ақ құлан, ақ тышқанды да жиі кездестіруге болады. Бірде тіпті қар барысы да көрініпті. 90-шы жылдары зоологтар жалман деп аталатын әлемдегі өте сирек тышқанды тапқан. Тарбағатай таулары жылдың кез келген мерзімінде де көрікті. Алайда тәжірибелі саяхатшылар мұнда көктемде келуге кеңес береді. Бұл кезде сиверс алмасы гүлдей бастайды. Ол әлемдегі ең көне алма ағашы саналады. Ғалымдар бұл ағаштардың осы мекенде 165 миллион жылдан бері өсетіндігін анықтаған. Қызыл кітапқа енгізілген ледебур бадамы мен қызғалдақтар да бар. Күзде мұнда емдік шөптерді жинау үшін арнайы турлар ұйымдастырылады. Богата растительность, то есть лес такой. Өсімдіктерге өте бай. Күзінің әсемдігін сөзбен айтып жеткізу қиын. Барлық түстерді көруге болады. Өсімдіктер мамырдың соңында, маусымның басында кеш гүлдей бастайды. Біраз солтүстікте болғандықтан салқын, ал маусымда гүлдер мен өсімдіктер жерге төселген кілемдей болады. Вот июнь, как раз вот начало июня у них все цветы вот прям луговые вот эти травы прям они коврами цветными. Экстремалды спорт сүйер қауымның да мұнда демалуларына болады. Рафтингпен айналысуға болады. Жақында тасқынды өзендер бар. Сондай-ақ Тарбағатайдың ең биік шыңдарына шығуға болады. Егер қаз қалпында сақталған әсем табиғатты көремін десеңіз, осы жерге келуге асығыңыз. Бұл демалыс күндерінің ең керемет туры болатынына сенімдіміз. Самое главное, что есть в природе, природе не нужно ни перед кем красоваться, ни перед кем не нужно. Табиғаттың басты ерекшеліктерінің бірі, ол ешкімнің көңілін табуға тырыспайды. Қандай күйде болса, сол күйінде қалады. Еш нәрсені асырып көрсетпейді. Адамға да дәл осындай болуға не кедергі деп ойлаймын. Қоғамда біз біраз басқамыз. Біз өзгелердің көзқарасы мен ойында қандай да бір шектеулерге тәуелдіміз. Ал табиғатқа мұның керегі жоқ. Одан үйренеріміз көп деп ойлаймын. Природе этого не нужно, я думаю, что и там есть чему поучиться. Ал біз байқауымыз жайлы еске саламыз. Фотокадрымызды қайталап, Instagram әлеуметтік желісіне @ZKazakhland хэштегі бойынша бөлісіңіз. Бағалы сыйлықтарды ұтып аласыздар. Ал фотокадр міне осындай. 1, 2, 3. Ну а теперь надо отсюда слезть. Люди! Люди! Енді бұл жерден түсу керек қой. Кім көмек түседі? Маған төменге түсу керек. Ага, помогите. Помогите, вот сюда. Туристік компаниялар соңғы жылдары Қазақстанда туризм біраз дамыды деп отыр. Беймәлім табиғат көріністерімен тарихи орындарды Ресей, Европа, Қытай және ақыш елдерінен келушілер тамашалайды. Әлемдік деңгейдегі Қазақстанның киелі жерлерінің картасынан ең көрікті жерлер жайлы білуге болады. Бүгін бізге көркем табиғатты сақтау маңызды. Тарихи, мәдени ескерткіштерді болашақ ұрпақ үшін сақтап жеткізу керек. У меня приезжали друзья с Восточной Азии. Маған Шығыс Азиядан достарым келді. Олар Қазақстанды біледі. Қытай мен Гонконгта қазақстандықтармен бірге жұмыс істейді. Алайда олар мұнда болған емес. Біздің табиғатымызды көргенде аң-таң болды. Оның қаншалықты көркем екенін білген емес. Они увидели нашу природу. Они никогда не знали, насколько у нас природа мощная. Бір апта ішінде барлық белдеулерде, тауда да, шөлде де, орман мен көлде де болды. Бұл жақтан кеткілері келмеді. Біздің де мұндай кереме жерлерден кеткіміз келмейді, алайда сапарымызды жалғастыру керек. Бүгін сіздер бізбен бірге Тарбағатай тауларында болып керемет табиғатын тамашаладыңыздар. Бұл жерге міндетті түрде келу керек. Елдің оңтүстігінде болып, кезінде әлемнің көне қалаларынан өтпеуге болмас. Жүздеген жылдар бойы бұл жолмен Қытайдан Еуропаға керуендер жол тартқан. Бұл жерде көптеген тылсым құпия тұнып тұр. Ұлы даланы бірге зерттейік.
Біздің сапарымызды әлеуметтік желілерде Across the Kazakhland хэштегі бойынша тамашалаңыздар. Біз қоштаспаймыз. Келесі көріскенше дейміз.